Елордадағы Эдем-Палас-2 тұрғын үй кешеніндегі подъездердің бірінің карантинге жабылғанына бір апта болды. Біздің тілшілеріміз оқшауланған көпқабатты үйдің маңына барып, ондағы ахуалды бақылауда. Ғазиза, карантинге жабылған подъездің айналасына жағдай қалай, жалпы не байқадыңыздар? Рахмет, Марал. Біз қазір Эдем-Палас-2 тұрғын үй кешенінің ауласында жүрміз. Менің артымдағы екінші подъезд карантинге жабылғанына бір апта болды. Оған кіруге және шығуға, ондағы тұрғындарға кіріп шығуға тыйым салынған. Бірақ олардың азық-түлік алып кетуіне және қоқыс лақтыруына барлық жағдай жақсалған деп айтуға болады. Неге көрсетсек, мына жердегі орындыққа маңайдағы дүкеннің телефон нөмірлері жазылған. Және жанында тағы да бір ескерту бар. Мұнда, яғни тапсырысты орындаушы азық-түлікті әкелген кезде, мына подъезден шығатын тұрғынға қолына беруге болмайды. Ол үшін мына жерге арнайы үстел қойылған, яғни тапсырыс азық-түлікті әкелген кезде осы үстелдің үстіне әкеліп қояды. Ал мына подъезден шыққан адам содан кейін барып қана алып кетеді. Неге өздеріңіз көріп тұрғандай, барлық темір қоршаулар әлі де тұр. Кіруге тыйым салынған деген барлық жазулар жазылған. Неке, мына жерде мынау подъездің тұрғындары бейберекет аулада жүрмеу үшін арнайы қоқыс жәшіктері де дәл кіреберістің жанына қойылған екен. Яғни карантин шаралары қатаң бақыланады. Сондай-ақ бұл подъезге ешкім кіріп шықпау үшін тәулік бойы подъезге қарама-қарсы подъездің жанында полицейлер жүреді. Олар осы карантиннің шектеулерінің сақталуын бақылайды. Тағы бір айта кетерлігі, бұл кешеннің жалпы бір подъезді ғана карантинге жабылған, ал қалған көршілес подъездің тұрғындарының өмірі қалыпты жалғасып жатыр деп айтуға болады. Себебі мүмкін бүгін күннің жылы болуынан шығар, аулада адамдар толып жүр. Мінекей оператор көрсетсе, тұрғындар бала шағасымен ойнап жүр. Балалардың кейбіреуінде маскасы бар, кейбіреулерінде жоқ. Мінекей біз тұрғындармен тілдесіп көрсек. Сәлеметсіз бе? Хабар 24, біз тікелей эфирде жұмыс істеп жатырмыз. Сіз қай подъезде тұрасыз? 6-шы подъезде. Сіз сәл алысырақ екенсіз, қорықпайсыз ба? Жаныңыздағы подъезді карантинге жабылған? Жоқ. Ал не себепті жапқан, айтқан жоқ па? Коронавирус тапты деп айтты. Бір аптада өмірлеріңіз қалай өзгерді мынау карантинге жабылғаннан кейін? Басында үйде отырдық, қорықтық, сосын кішкене-кішкенеден шығып, анда-санда шығамыз енді, азанда адам аз болған кезде. Енді шығу керек кішкене балалар. Уже қаншама бір ай отырды ғой үйде. Сол, кішкене шығамыз енді, қорықсақ та енді шығу керек. Көп рахмет. Неке, өздеріңіз байқағаныңыздай, адамдар аулада серуендеп жүр, балалар ойнап жүр. Жақын маңдағы дүкендерге де тұрғындар өздері шығып кіріп жүр. Бірақ барлық сақтық шараларын сақтайды. Олар бетінде маскасы, қолында қолғаптары бар. Дүкенге барған кезде өз ара қашықтықты да сақтап тұрады. Біздің байқағанымыз осы. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, студиямен тікелей байланыста болған әріптесім Ғазиза Мұхамеджан.